Информбюро тарихындағы арна жариялаған байқауға Шымкенттік 20 жастағы Берік Абитов видео жолдап, өзінің 2019 жылы есте қалар сәтімен бөлісті. Жас жігіт Қайрат Нұртас, Ернар Айдар сияқты танымал әншілердің концертіне барып, әнін тыңдап суретке түсіп қана қоймай, олардың өздерімен бірге ән айту мүмкіндігіне кенеттен ие болғанын айтады. Абыройы асқақтап, гонорары аспандап тұрған бұндай орындаушылармен бірге ән шырқау мен үшін үлкен бақыт, дейді Берік Абитов. Қайрат Нұртаспен серке түсем бе деп едім, Қайратпен серке түсе алмадым. Және ол келесі ән, мен қандай әнді білесің деп маған микрофон ұсынды. Мен Арман деген әнді білемін, сіздің хит әніңіз 2015 жылғы, 16 жылдар хит болған, сол әнді білемін деп, бауырым қазір келесі әнді бірге орындасақ қалай қарайсың деп, мен қуана-қуана қабылдадым. Қуандым және мен сенбедім, бірақ меніңше. Ал бұдан 7 ай бұрын Беріктің тағы да жолы болып, Ернар Айдармен бір сахнада ән айтуға мүмкіндігі туыпты. Әнге Жанғұмар Берік Абитовтың жасы 20-да, екінші топтың мүгедегі, ауыр еңбекке жарамағандықтан жұмыссыз, бірақ ол өз өмірінің бір күнінде әнсіз елестете алмаймын дейді. Тек телефонының құлақ қабымен өзімен өз ән орындап жүрген жігітті біздің түсіру тобы караокеге апарды. Мұндай жерге алғаш рет бас сұғып тұрған ол еш қысылмастан бізге де ән орындап берді. Армансыз адам қанатсыз құспен тең. Денсаулығыма байланысты мектепті тек 9-шы сыныпқа дейін оқыдым деген жігіт, музыкалық білімім болмаса да әнші болуға құмармын дейді. Орайы келіп сәті түссе Мейрамбек Беспаев, Нұрлан Өнербаев сияқты талант иелерімен бір сахнада ән айтуда армандап жүрмін деп түйді жігіт. Мақсат Жақсыбайұлы, Бағдат Қайратұлы, Информбюро, Шымкент.